Саламатсың ба, балам? Саламатсың ба? Осы вагон бе, дей? Осы вагон. Кан, билеттеріңіз. Ой-бой, мынан ішінде не табасың десеңші. Мен адасам, мынаның ішінде. Кіре беріңізші, бол. Кіре беріңізші. Айналайын. Қазір дайындап қоям. Оп, бісмілді. Мынаны ұсын ба. Ой-бой. Рахмет, балам. Дайық жөріңіз. Дайыңыздар, құрметті жолаушылар. Қауіпсіздік техникасы мен жолаушыларды Аға, саламатсыз ба, 12-ші вагон қайда айтып жүресіз ба? 12-ші вагон, 13-ші вагонның жанында да. Той, аға, адам өзі асығып тұрса. 13, 14-тің жанында. Уф, әрең жеттік ау. 9-ші вагон осы ма? Е, осы, билет бар ма? Бар. Ну, билетіңіз. Қай кісі ма, кісі жүре ма? Е, осы кісі бұл. Құдам бұл. Одай ма сон ма? Мыңыз амай ма? Жоқ, жоқ. Әші, аздап, аздап. Жо, аздап емес ол мынау той баған ғой. Жоқ, бұрау мыңзамай мен. Бауыр, не есім кім болады? Біздің тәртіпке тура келмейді. Есім Сапар. Асхат, бауыр, Мұрат болады бауыр. Мұрат бауырым, ренжіме. Аздап ішкен ғой, құдам ғой. Сөйтсек көтере алмайды екен бұл, біз Таразға бүгін жеткізу керек болды. Ренжімеңіз, ренжімеңіз. Болмайды ғой. Сәке, бала шаға бар ма? Ой, бала шаға, бес балам бар, оның не қатысы бар бұған? Бес баланың не бақасы? Ей, не сауатсың, ей? Өзіміз ғой, өзіміз. Түсінім. Нормаль жігіт екенсің. Көріп тұр ғой тұрмын. Саналы концерт көрсететін әдет жоқ па? Жоқ, мұп мұмын. Таразда келсең болды, өз ақ күтіп алады. Мұны мен ағаңа келмеймін, мен жауап кесілдім де бұл. Түсінім, ғой түсінім. Бапты, бригадир келмей асып, кіргізіп жүрді. Ахмет, ерке келгенсің. Қойшы құдай. Жүр. Бетімді сүймек шығым бар. Жүр, жүр, жүр. Сал, екі жүр, сал. Күді. Пловты жеп жүр. Апар. Жақсы болды ғой, ә? Қайда бір жатыр мұнауын? Кім? Мұнан айтам. Аға, Таразға барадыр. Одай мас қой? Кім? Жолда полиция ұстап, әбіріштіп жүрмесін? Әлде, бірден ырымдап қойды ма? Кекей? Е, айт. Сен не айтпырсың? Қайдағы ырымдаған? Жолаушы ғой? Билеті бар, заңды. Енді, үште кішкене ұрттаған екен. Бомбамаған жігіт, қайдағым түймедей, түйеде қылып, қыла бердіңіз сенде. Баршына қабыр. Ұсталып қама, ей, ұсталып қама. Баршына. Келді ғана вагонға адамдарын тегін кіріп отырған. Қаз, бара жатыр, бара жатырым. Баршына. Бара ма, не болды? Баршына, адамдарды бар, асығып, өзіңе асығып тұр. Өзіңе қарап ал, неме? Ұсталып қама деймесе. Ұсталмай ма, кет бар. Байқа, байқа. Өзіңе қарап ал. Байқа, байқа. Адамның бәлі бар осы бар. Осы жұмыста шығарып беру керек осы. Жол екен айтпасам мен. Сүре салсам ба екен? Жоқ. Қалай, жақсы келесіздер ма? Шүкір, шүкір. Жақсы. Дұрыс, аман есен. Шай, барлығы ма? Е, сол шай ішек шайын алайын. Жаңа үйден тез асығып шығып шайды ішпедім, басым қысып тұрғаны. Е, замандасым кеп жақсы болды. Шай іше алмай отырдым бағанан бері. Шай әкеп бере ғой шыны. Әдемі кездескен жақсылар ғой. Шайдан жіберейін деп отқан жақсылар ғой. Ана кипи төкті вагонға біз мына купеге әкеп қойып қоямын ғой сізге. Сөйтесің ғой. Сөйтші айналайын. Ыстық, ыстық қылып алып келші айналайын. Маңдайымыздан бір тер шықсын. Керек болса айтасыңдар бірдеңе. Ассаламу алейкум, жігіттер. Уалейкум ассалам, кең. Ала, пастел. Қабылдап алыңыздар. Рахмет. Мен осы вагонның жол серігі есім Сапар. Сұрақтар болса, маған айта бересіздер. На пастел бізге ма? Иә, сіздерге. Бұл енді мазалама бізді. Рахмет. Мен негізі сендер мені мазаламасыңдар. Мен сендерді мазаламаймын ғой негізі. Не болды? Вот, сәтті сапар, жоларың болсын.
Алло. Уағалейкум ассалам. Міндік. Уайымдамаңыздар. Жақында ғана хабарласамыз. Күтіп аласыздар ғой. Үлгереміз, уайымдамаңыз. Аха, жақсы. Рахмет. Режиссер ғой хабарласқан. Жақында ғана хабарласыңдар деп. Көмекшісі күтіп алады екен. Проводниксіз ба аға? Жоқ. Аяз атам сыйлық тарап жүр. Міне, сенің сыйлығың. Мынау. Оу, көкәмді. Үйінде ұстап жатырмын деп ойлап отырмын. Көке, пастельді жабыңыз. Ағатай. Көке. Айгүл, қойшы. Айгүл, қойшы. Айгүл, қойшы дейді. Айгүл, аялау дейді ме? Пастельді жатып алу керек еді. Аға, басқа жерге жатқызыңызшы, жол бойы қорылдап мұйындаштатын секілді. Жерек-жерекді тұрмай атыр қойымды. Сен ой атып көрш, болмаса тұрса мен анау, өз көпіме ауыстырып алайым оны. Көке! Ағау! Іштеңе сезіп атқан жоқ қобықсы. Қырсыққанда құлап қапты үйде қалдырып кеттім. Сізде жоқ па? Не? Құлап қап. Менде жоқ. Қазір бір кісі келеді, Айнтор деген, соны жіберейін саған. Айнтор деген кім? Ой, осындай наушник, паузник сататын әпке, да? Соны сатып аласың. Бірақ аға айтып қойын, менің мазамды алған үшін за ущерб құлаққапты өз қалтаңыздан алып бересіз. Әйтпесе арыз жазам. Шағымданам. Ой, бопты. Не болды соншама? Әфереміз. Жәп-жәсіп Жақсы онда. Көке! Пастел төсе баңыз, көке! Көке! Айгүл, қойшы, айгүл, қойшы. Айгүл. Ай, елін сағынған о деме. Бопты, жолдарың босын. Мен айгүл қоқсайым мәне? Қатын қоқсайым мәне? Өзің ай күле. Алло, күл жайына. Қалайсындар. Жақсындар ма, амансыздар ма? Өй, жандар. Үй жылы ма? Сөрек құдысыным. Не қой анау, витамин қақшы таптым мен. Де, сон қарчыға сәжі берейін онда, я? Я, о, мың тенге таптым сон. Сон айтып қойайын деген қой мен сон. Қай жолда сет ұстамай қалады, сөйлесемай қаламыз. Жақсы мақыл, сайлама айтып балдарға. Енді шай жүге болады. Жақсы болды қой апыл. Қаққан табам деп жүрім. Табеттің ашылған қараш енді. Енді бір әдемініп отырып шай ішеміз. Зарядка, наушники, зарядка. Эй, қалайсың, әй? Қалай, Сәкке, кеңіз. Кең отырыңыз. Мә, зарядкадан ал. Ой, өз бағасына беремін. Өз бағасына. Сіз әр өткен сайын ала беремін, мен сонда зарядка. Өткендегің әлі бұзылмады ма, не? Ой, бай. Бұл оригинал бір жылға жетеді дейдіңіз ғой. Бұзылған жоқ қой. Істеп тұрма әлі? Істеп тұр әлі. Жарайды әнді мен наушнигі. Ой, наушник. Өткенде үш рет алдым, мен ала беремін мен сізді. Ей, ертең үйіңге барасың ана, балаларың алдынан шығады, қолына ұстатасың ғой. Қолыңа қарайды ғой. Алмайсың, керек. Аукс, аукс. Ой, не істейін мен бұл ауксты? Ой, не бар әде, осы товар келмей жатыр ғой, товар келмей жатыр. Жақында аламын ана, Ресейден товар келетін. Радио. Анау тұр радиоңыз, анау тұр. Істеп тұр, жақсы, радиоңыз жақсы екен. Бопты мейлі. Көңіл күйің жақсы ғой. Енді. Ой, жақсы, Құдайға шүкір, аман есен. Өзіңіз қалайсыз? Денсаулық жақсы ма? Жақсы, шүкір. Саудаңыз қалай, сауда? Болады, бұйырған болып жатыр ғой. Әй, қуанышты түріңе қарағанда келім босанғаны, өй? Ал, бау беріп көсіме. Нан енді бір зарядқа алып жөреміз ол. Жоқ, өйтсіз тұр. Айып тұрақ кей қатырасыз сізді. Жоқ, өйт. Бұл босанатында әлі уақыт болған жоқ келіңіз. Онысыне, әні өткенде бір витамин қақшы таппай атқан. Бүгін аяқ ұстық бастық премия беріп қаса бола ма? Содан кішкене көңілдер қалдында.
бастығың жақсы екен ғой, премия беретін. Адал ақша болса болды ғой. Мына несібе Құдайдан дейді. Жоқ. Адал болса болды. Ап, адал. Ақша адал. Ол жағын ойындамаңыз. Ақша адал. Есіңде болсын. Ризық несібе Алладан дейді. Есіңе ұста соны. Мынау кейбір адамдар пара алады. Сосын ғана леви жасадым деп білесің ғой. Мәз болады соған бар ғой. Әй, ол да сұралады ғой бір күні. Оны да сұрайды ана жақтан. Сондықтан ой, ұрлық жасамай Алладан шын ниетін мен тіле береді ғой. Береді. Маған берді ғой. Берді ғой, сұраған жоқ ғой. Біреу арқылы болса да. Бір әңгіме есіме түсіп отырғаны. Айтыңызшы онда. Ай, сіз әңгіме айтсаңыз бар ғой, мен бір анау өмірге деген бір құштарлығым артып кетеді ше. Әй, бір қатырып айтасыз әңгімені, айтыңызшы. Ал, ендеше тыңда. Бір күні Ібіліс көмекшілерін шақырыпты дейді. Сұраған ғой. Әй, мына адам баласы дүниені жақсы көре ме депті. Сөйтсе бәрі шу ете қалыпты, иә деп. Иә? Онда депті. Егер олар дүниені жақсы көрсе, қанша жерден жақсылық жасаса да маңызды емес депті. Сендер олардың сол осал жерден ұстаңдар деген ғой, азғырыңдар деген, әсіресе деген. Үш нәрсеге қарай итермелеңдер деген. Бірінші деген, арам жолмен ақша табу деген. Екінші деген, тапқан ақшасын жаман жолға шашу деген. Үшінші, сауапты орындарға жұмсатпауға тұрсу. Осы негізі жамандықтың бастамасы деген. Әй, түрің бұзылып көтті ғой. А? Сен өмірдеге құштарлан бақты күлі түңіліп көттің ба, не болды өзі? Жоқ, көңіл кеймін. Құмырсел өп көттім. Не болып қалды? А? Сыныштық ба? Негізі. Шындай дайын әпке. Бағана. Жану, мақсадан кіргізген. Жүгін. Мен өзім сұраған жоқ мұнда. Тұсқандар қойбай қалтама ақшасып деп. Мен сұраған жоқ мұнда. Ой, рахметіміз, рахметіміз. Парақорлыққа жатпайтын шығар ішіне. Енді мынау мас адамды пойызға мінгізген жұмыс тәртібін бұзуға жатпай ма? Бірақ жаным ашып, ана кісі келді. Енді жаның ашса, тегін мінгізбедің бе? Мінгіздім ғой тегін. Қалай тегін? Егер саған қалтаңа сыйлық деп ақша салса, тегінге жатпайды ғой. Тегін мінгізгеннен кейін рахметіміз деп салып та қалтама менен сұраған жоқ қой. Қызықсың, тегінге жатпайды ғой. Жарайды. Қой, шайыңа рахмет, шай берем деп отырсың. Яна Жұлдызайдың вагонына барып бір айналып қайтайын. Иә, иә, иә. Сөйтейін, ақыры зарядка алмадың менен. Зарядка, зарядка, аукс, аукс аламыз. Зарядка. Не айтып кетті? Адам мастерін езді сүрі. Ал, шол ұзақ. Мыңның жүзін білдегенше бірдің атын білдеген. Танысып, шәйшеп отырайық. Сіңілім дейін бі? Құрдас дейін бі? Негізі. Қыздың жасын сұрамайды ғой, 18-демін. Қалжындайым, бұйырса бейіл 45-ке келем. Менен екі ақ жас кішкентай екенсің онда. Заман құрдас болдық қой. Ал, шай шай құрсын. Мынау нан-паннан. Менде де бар. Мынау кәмпеттен. Шынымды айтсам, менің де шекемді шай қысқан. Шулап-шулап ішкенге әттен үйренген біз ғой. Жалғыз өзіңе шай батпайды екен. Айыным, бізге бір шай кеппір, шай шейік. Әдір келінен бетір қызымет жасай. Зір жүгір бақып берем бізге. Сүйде ғайын алайын. Өркенің өзсін. Ай, замандас, Құдай қаласа келін түсіргел жатырмын. Бірақ мына құда-құдағыларды е көрген жоқ біз, е танымаймыз. Менде де сол жағдай. Қызымды күйеуге берейін деп жатырмын. Бізде әлі күйеу баланы көрген жоқ біз, білмейміз.
Әй, ана тәт шайдың хабары келеді деп, күтіп отырмыз, соған бір кейт бейтімізді дайын-дайын деп. Сомен жүрген, құлағайлар бір түрлі айды өр. Қызы бардың, назы бар деп бір қабарласып, жағдайларын айтып, сұрап көйсе болады ғой. Қабар жоқ. Қызыма айтам ғой, қабарласайын деп. Ой, жолатпайды, әлден со жаққа кіріп алған ғой. Әй, қазір жастар түсінбейсің бар ғой. Менің олымда сол, ойбай қоя тұр ақша жинап алайын дейді. Ой, қазір жастарды кінәлаудағы жет жоқ бір жағынан. Олар енді бір-бірін тапты. Енді солардың тойын жасап, кішкене қолдап жіберу атананың міндеті ғой. Құдалар қабарласса болады ғой. Әлі қабар жоқ. Бір сараңдауыма деп ойлаймыз болады. Міне, қайларыңыз келді. Ас болсын. Ой, рахмет айналайын. Рахмет айналайын. Әстық күйіпті. Өзің үйленгенсің бе? Үйе. Құдайдың берген 5 бала шағам бар. Әй, Аллам, соғынге жеткісін бізді де. Әй, өзің бір пысық жігіт сияқтысың, ә? Әй, тұйтпай, көз өтпесін. Рахмет, рахмет. Еді, мұна заманда пысық болмасаң болмайды апа. Ең біз көпшілікпен жұмыс істеуге не кейін? Көпшіліктің көңілін табу керек. Оған ептілік керек, пысықтық керек. Айтпесе жұмыстан айырылып қаласың. Е, сол. Әй, оңай жерде нан бар дейсің бе? Құрсын. Мен компьютерден шайналайын. Анжыққа барып шай ішесің мә? Ой, рахмет, рахмет. Мә, ала ғой, ала ғой. Жақсы. Ала ғой, шай ішесің. Бірдеңе керек болса айтасыздар. Ие, ие. Жарайды. Әй, замандас. Бұлардың жұмысы да оңай емес. Ие, соны айтам. Қой, таныстық үшін шай ішіп отырайық енді. Ал, сүйтейік құрдас. Ие. Шай ішейік. Ана проводник жігітті айтамыз жаңа. Бір түрлі бізден қорқып, сескеніп кетті ғой. Қайдан білесің біздің образы кіріп отқанымызды? Сол ғой. Бізді бір қылмыскер ма, бұзақы ма деп ойлап кеткен шығар. Е, актердің басты мақсаты көрермен сендіру емес пе? Ол сенді. Жақсы ойнадың деген сөз ғой. Е. Е, қой, мен айтса да. Текстімді алып біраз дайындалайын. Е, дайындалайын. Қазір режиссердің алдына барып, мың-мың айтып тұрсақ ұят қой. Екеуміз де осы зұлымның образын ойнаймыз деп біраз болды. Міне бағымызға қарай берді. Шеф, бұл сілімтікті маған беріңіз. Шеф, қалай еді? Шеф, бұл сілімтікті маған беріңіз. Мен оған көрістейін, отпен ойнаған қалай болады. Осылай емес сөздер. Басты сөзіміз қой. Образын башы болса, бұл сахналық қойылым емес, спектакль емес. Емін еркін, кинода асырасын деудің қажет. Жаңа, проводникпен қалай ойнаймын. Тура солай. Емін еркін. Мен дайындалайын. Жаттап алайыншы. Е. Сымылды айы. Не болды? Жай емесің ба? Жай келетіндей болып тұрған жоқ. Ана бақонды естідің ба? Не болған? Қандай бақон бар? Құдай, төртінші вагондағы Бақтыбай ше? Проводник жаңадан келген. Не болып тұрған? Қамалып кетіпті. Неш? Кеше бір жолаушыны отырғызған. Елетсіз. Ақшасын алғанды? Ақшасын ала берген келді. Пинг-полдың жігіттерген, ол қолын қайырған камераға түсірген сүйткен ақпар қамап тұстаған ғой. Соған болам? Соған болама дейді. Әй, коррупция деген саған ойын шықпасын да? Коррупция ғой бұл деген. Қалай дәлел деген оның? Ол ақшадан. Ой, қалай дәлел деген нес? Олардың өзден бер жүретін ақшасында арнайы белгі болады кеп. Белгі тұрады да? Қандай белгі болады? Ақшада белгі бола ма? Қандай белгі, қандай белгісін ес? Бәйтеректің орнында Эйфелева башына тұрады. Қызықсың сенде бар ғой, сапуш! Қарамайсың ба, интернеттен жан жақтан қарамайсың ба? Олардың арнайы ақшаға қоятын белгілер болады. Оны көретін өздерінің құралдары болады. Түсіндің ба? Маскировка ғой, маскировка. Олар деген бар ғой. Мына арнайы полицияның киімінде жүрмейді екен. Финполдағылар. Олар бір жай қарапайым жолаушы болып кіруі мүмкін саған. Мына жерде жүретін саудагер болуы мүмкін. Кейде бар ғой тіпті ше. Бомж болып та жүреді екен. Көрдің ба, сөйтіп адамдарды ұсталған. Сен не тыпыршып кеттің? Ойланып кеттің ғой. Не болды? Кім? Сен? Әлде сенде Аллар сақтын не алып жүрсің бе? Жоға, құдай сақтын. Сен қайдағы нәрсе шығарады екенсің сені келіп алып.
Өмір жаман жаңалық айтасын, адам көңілі түсінгенде не болады? Бүгін аузыңнан жақсы сөз шығамыз сенің. Ен жақсы сөз естісек, жақсы сөз айтамыз. Естігенімді айтамын ғой, мен де бір еріккеннен ештеңке айтпаймын ғой. Қызықсың сен де. Барсы купеңе барсы. Барсы. Бардым кетті ба. Айдағы жоқтап айтып, адамның көңілі күйін түсіресің. Айтпақшы сабыр. Бағанағы мас мінгенше, жігіт содан бірдеңе алып. Я, алған жоқ па, сен немен қайта-қайта мен сұрай бересің? Басшы нақы бір адамын? Алмасаң көпті енді, алмағаның жақсы. Алған жоқ мен істеймін. Кеме алғаннан ұқсап сонша ашуланасың кеп бұлдан. Мен саған жақсылық ойлап айтып кетіп жатырмын. Байқа деп тұрмын, маскировка, маскировка. Кім болып келетінін білмейсің, байқап жүр. Не қылдың сапар шық? Өтіп бара жатырмын, мына жаққа қарай кетіп бара жатырмын. Давай, байқа. Сен мен қызым айттым. Күйеу бала салмақ салмай ақ алып кете салсындай деп. Ұзатуға шамы жоқпыз де. Ай, қызым көнбейді. Анаусына анандай кигізесін, мынаусына мынандай кигізесін деп әлден сүйтіп жатыр. Дұрыс айтасың, құрдас. Менің балам да сондай. Ойбай, әлден қатын жанды ары қарай не болады? Ай, бұларды. Ай, қызым қой. Бұлар хабарласса тағы бір нәрсесін айта ма деп. Ойымдайды екен. Алло. Жақсы. Жолдамыз әлі. Әй, оған ақшам жоғай. Әй, кеген екен шешіледі ғой, шешеміз бір нәрсесі болар. Әй, жақсы. Қызым ғой хабарласып жатқан. Не дейді? Әжесі бар дейді. Соған алтын білезік тақпаса болмайды екен. Ой, күміс тақсаң да болады ғой. Әрине. Әжесіне күміс тақсаң болмай ма? Бәріне бірдей алтынды қайдан таба бересің? Соны айтамын. Не істейсің бұларда? Тамақтанып алайық. Өзі қант алмағансың ба не? Жоқ. Мен сен алады деп ойладым ғой. Мен де алған жоқпын ғой. Қансыз енді шайыңдам қалай болды екен? Жаңағы праводниктен алып келейін ба? Жоқ, праводниктен сұрама. Көрші купеде екі апа шай ішіп отыр. Сол кісіден сұра. Апаларда қанттың, кәмпиттің түр-түрі болады. Сол кісіден сұрап көр. Жарайды. Сен жей қойма? Е, қалдырам. Сыйлық алам деп аспап проблема тауып ал. Нем бар еді алам? Мынау сізге, анау сізге. Тұрп етпе оңбаған парақор. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес капитаны Сүлейменова Жанар. Неге? Не істедім мен? Мен жіберіңіз мен. Жолдаке! Жолдаке! Айғайламаңыз. Біз бәрін білеміз. Шығар ана қалтаңдағы ақшаны. Қандай ақша? Субтитры сделал DimaTorzok.
Эй, Алла, көмек кесекір. Сен шөмірінің проблемы тілеп алдым ау. Осы біздің құдаларымызда қызық. Әйтпесе, үйінде төрт көлігі бар дейді. Үйге келіп. Сіздерде қыз бар екен, бізде ұл бар екен деп бриллиантын тақып кетсе дейді. Байлардың сараң болады деген расау. Дұрыс айтасыз, құрдас. Біздің де құдалар сараң екен. Бір қызын ұзата алмаса, білмеймін енді. Бір қыздарынан құтыла алмай отқандай, алып қашып кетіңдер дейді. Ай, қазақтың салтымен ұзату керек қой. Әлде менің ұлым шаңқай түсті, адам алып қашу керек пе? Арыз жазып жіберсе қайтем. Қазір аферистер көп қой. Саламатсыздар ма? Айдай сұлу әпкелер. Қалай шаршамай жақсы келе жатсыздар ма? Рахмет айналайын, кел. Әпке, біз мынау көрші көпеге жайғасқанбыз ғой. Сол досымыз екен шай ішейік десек, қант та алмай кетіппіз. Сол сіздерден сұрайын деген. Ей, мен кәмпит ала ғой. Ой, әпке, қандай мейірімді жан едіңіз. Әй, балам, сен осы асаба емессің бе? Жоқ. Бір жерден көрген сияқтымын? Жоқ, әпке. Көбейін шықпын ғой жай. Рахмет. Сержант, айгүл, қойшы жан, қойшы, айгүл. Жарты сағатта тоңауды бастаймыз. Сен ешкімді орнын тыңдытпай ұстап отырас, ал мен ақшаларды өзім жинаймын. Ешкімді аюдың қажет. Кішкентай балаларды ешкімді дейін. Қолдарын жіппен байлап, одан кейін туысқандарынан ақша талап етеміз. Шеф звондап отыр ғой. Әкел, өзім сөйлесейін. Да, шеф. Иә, біз нысандамыз. Жарты сағаттан соң тоңауды бастаймыз. Иә. Образымыз енді ашылып жатқан сияқты, иә? Иә, образдан бірақ шығып кетпеу керек тұрғысы керек. Жаңа зарядка деген дауыс естіп қалды ма едің? Көрші сауда керек. Әпке! Мен бе? Иә, сіз бері келсеңізші. Айналайын, мен асығыс едім. Ой, сіз қызықсыз ба деймін, келсеңізші бері қарай. Я келіңіз, келіңіз. Сау амансың. Амансыңдар ма? Камера қойып ма? Камера қоймаған екен. Қазір кірген бойды шап еткізіп ұстап, қолына кісенді салып, екі куәгерді шақырып, қалтасында ақшамен ұстаймыз. Не ойлап кетті мені? Не көрінде маған? Айдаладағы купеде екі, айдаладағы шайшып отқан екі абадың әңгімесіне қай-қайдағын ойлап менде. Шақырдыңыз ба? Иә, мына шай әкеп берші тағы да. Әңгімеміз жарасып, шайымыз таусылып қалып жатыр. Иә, сосын, мынау көрші купеде екі бала келе жатыр, екі жігіт. Соған конфет бересіңші? Жақсы, кішкентай балдар ма? Жоқ, а? Жоқ. Кен бешнек біздеді ғой, дейме?
Жақ кішкентай балдар. Жоға, кенбешник бізде де. Кім кенбешник? Мына көрші көпедегі жігіттер. Жақсы, жақсы, жақсы. Ай, құрдасау. Қойтой деп мен ашпаған ба? КВН-чиктер ғой, КНБ-шинктер емес. Ой, бұл, мен солай шатастыратыным бар. Жарайды. Шай шығы. Ой, ой, ой. Қазір шай екедер. Мен ештең естеген жоқпын, балалар. Шынайтам, ештең естеген жоқпын. Не үшін шақырдыңдар? Жоқ, әпке, сіз неменеге қорқып отырсыз, бізге зарядқа керек еді. Айналайындар, менде зарядқа жоқ. Шынайтам, менде зарядқа жоқ, балалар. Шынайтам, зарядқа жоқ менде. Әпке, сонда не сатып жүрсіз? Қолыңыздағы не? Наума, зарядқа. Әпке, маған не естідіңіз? Сол қызық болды. Айтыңыз, не естідіңіз? Ештеңе естіген жоқ, шынайтам дедім. Ештеңе естімедім, балалар. Қорқпай, айта беріңіз деймін, әпке. Айтыңыз, не естідіңіз, тыңдап тұрмыз. Ештеңе естіген жоқ, шынайтам дедім. Ештеңе естімедім, балалар. Ештеңе естіген жоқ. Шиеттей бала шаған бар, балалар, шынайтам. Әпке, қорқпай, айта беріңіз. Тиіспейсіңдер ме? Ой, сізге тиісіп неміз бар? Сіз сатасыз ба, сатпайсыз, соны айтсаң? Сатам. Балалар, сатам. Сатам. Сатқын ап, сатқын әпке, әпкемде бар сырымды айтып жүрсем, бұл мен сатып жүрген ғой. Біреуді тұтқындайым дегендерінді естідім. Балалар, маған сеніңдер, сендердің қылмыс керекендеріңді ешімге айтпаймын, шын айтам. Ешімге айтпайсыз да, ештеңі көргенде жоқсыз. Әрине, өміріңіз сізге қымбат болса. Маған зарядқа беріңіз. Зарядқа? Ма, 2000 теңге, 1500 теңге өз бағасына берейінші. Ой, әпке, әзілдеп жатырмыз. Ойнап жатырмыз. Қалжың ғой? Ия. Несіне қорқасыз? Қорқып отқан жоқпын мен. Ия, қалжың дейміз, әпке. Міне, 2000 теңгеміз, алғыс. Рахмет. Ия, рахмет. Ия, сау болыңдар. Рахмет. Сау болыңыз. Әбден қорқып. Ой, айтты. Құтты болсын, ал зәрет. Қойшы сен телефондан жақын. Ия, құдай. Көмектесе көші, нем бар еді, ай. Нем бар еді. Ей, жаным, мамам, кешірші. Кешірші, но жаман перзентіңді кешірші мен. Естеймін де, дәу бай, көмектесе көші, ай. Не болады мұнда, жағдай, не болады еді. Ай, Сапар. Сен Навагонда не болып жатқанын білесің көз, а? Кімдер отырғанын білесің бі? А? Білем. Онда не ғыл отырсың, жай барақат. Бірдеңе қылсайшы, қазір тұтқындайды. Тұтқындай? Тұтқындасын мені. Мен тұтқындай, тұтқындасам. Сізге әпкем деп, сені бүрсем, сапқын пенсіз бар қой. Айтып жүрген ағыздарыңыз не болдан ау? Ай, мен қайдан білем бала шағаң не болатын. Ай, бірденге қылу көрек. Сапар! Олар ана бар ғой жарты сағаттан кейін. Ұстаймыз деген. Ой, бай! 15 ақ минут қалыпты. Ана кезекші полицияға хабарласу көрек. 15 минут, ой, бай! 15 минут боз адамына бостандықты қаласын жұтып алайын менімді. Ой, сен есің дұрыс па, не істеп жатырсың? Сен хабарласпасаң, мен ақ хабарласам. Жет нөмірі. Қанчаға саттыңыз, а? Қанчаға саттыңыз, а? 1500-ға ал деп едім. 2000 берді өздер. Қандай еттем нөмірі? Доллар шығар, а? Қатия, бұл долларға сатыпқан шығарыз. Долларға сатып, жын көрініп бі? Тенге қой, тенгеге сатам қой мен. Қанчет нөмірі? Сонда мені қолдап сізді үшін. 2000 тенге бі қолдап. Ай, сен не айтып отырсың? Мен сен туралы айтып жатқан жоқпын. Мен зарядқам туралы айтып жатырым. Зарядқамды 1500 теңге сұрап едім, 2000 теңгеге саттым деп тұрмын.
кімге? Анау, қылмыскер жігіттерге алтыншы купедегі екі жігітке. Қазір шара қолдан басақ, мына вагонды тұтқындалады олар. Кімдер? Анау алтыншы купедегі екі жігіт қылмыскер. Иә. Олар қылмыскер емес. Енді? КМБшниктер. КМБшниктер емес. Мен өз құлағыммен естідім ақылдасып отырғандарын. Қарақшылар олар. Әй, бол, бол, бол. Бірден естемесек болмайды. Кеттіңіз. Бол дейім, қазір тұтқындайды бәрімізді. Тұрыңыз. Сосында тұрыңыз. Мен барып жайлап анықтап келейін. Ойбай, сүйт. Ойбай. Масқара. Масқара. Хоппа! Қалай келатырмыз, жігіттер? Жақсы ма? Жақсы, жақсы. Ай, бәрекелді мынау. Өзімнің атынан енді ас болсын. Кімнің атынан? Өзімнің атынан. Шай алыңдар ма? Ой, рахмет. Иә, қысылмаңдар. Алып, ішіп жеп, тойып қалмаңдар. Қазір қырық шашлық келеді. Жа? Қырық шашлық келеді, жаңа әрі мәшін. Қой, мен тұрайын. Қаға? Палатама, ой, бөлмеме. Рахмет. Қысылмаңдар. Ой, қысылмаңдар. Ой, ішіп жеңдер. Қазір қырық шашлық. Болды ба? Хоп. Ал уксусын ассасын, иә? Е, мынау шынымен сеніп қалған ғой, деймін бе? Оо. Біздің киномыз өзі басталып кеткен сияқты. Дұрыс болды. Ас болды. Жеп баратын. Жан, шайымыз не болып кетті? Жоқ, әл. Иә. Ана келінімді айтам да, ертең түсетін. Ертең бұл жырап, салақ болып шықпаса болған еді. Түске дейін ұйықтап, момын баламның мейін шыртып, басына мініп алмаса болар еді. Ай, құрдасай, мен өзім қызыма 100% сенімдімін. Өтте пысықтап тәрбиеледім. Енді барған жерін кемсітіп, ата енесі бір күн бермейтін біреулер болып шықпаса болды. Ой, құрдас. Ол сіздің қызыңыз болатын болса, пысық болатынан күмәнім жоқ. О, шайымыз келді. Мына шайларыңыз. Рахмет, жаным. Ай, рахмет, айналайын. Көп кешіп қойған жоқпын ба? Енді жамандайын деп атқан еді. Үлгердің. Не ма, әпке? Жаңа көрші көрпеуде кімдер келе жатыр дедіңіз? Ой, шатасып кетіппін. КМБшниктер деп айтып жіберіппін ғой. КВН-чиктер екен, оказывается. КВН-чик? Иә, КВН-чиктер. Әпістер ау деймін да. Мақтап, мақтап. Кәмпиттеріміздің бәрін алып кетті ғой. Сәрейді да мақтап. КВН-чик ба? КВН-чик. Шайш. Оларды КВН-шіктер дейді ғой. Қандай КВН-шік? Ешқандай да КВН-шік емес, олар қылмыскерлер деймін. Ойбай, қазір 10 минуттан кейін бар ғой, бізді тұтқын қалады көресің. Менімше ше, олар ше негізі. КВН-шік дейміз, қылмыскер дейміз. Олар фимболы болды мүмкін. Білес ба, фимболдар сөйіп жасырынып жүрді. Олар өздерінің жұмыстарын бар ғой, ешқашан айтпайды. Көрдіңіз ба, олар айтпайды. Не қылмыскеріміз, не КВН-чик бізді танысып жатыр, көрдің сөздерінің тұрағы жоқ өзі. Бағана-ғана таңбасы бар ақшаны не істеймін енді? Кімнен алдың, соған қайтарып бер. Ай, олар вокзалда қалды. Онда анау мас туысына қайтарып бер, не қылдайсың маған енді? Содан құтылсам бар, құдай қаласам. Е, құдай, содан құтылсам бар, зайраттыңыз сатып аламын. Көресің ұстан, екәс келіп бер келін екәс. Ой, мына сапарға бар ғой. Сенім жоқ. Қой, өзім хабарласайын анау кезекшіге. Нөмірі қандай еді? А, мен жазып алған едім ғой оны. Қазір. Кезекші. Полиция. А, міне. Mm-hmm.
Бұған не істеп жатсың? Ау? Ай? Не істеп жатсың? Жоқ. Бұған? Жоқ, ана ақша жерге түсіп қалған екен, қалтаңызға салып отырмын. Тұрып кетпей отыр. Қалтаңызға салып қойдым 10 теңгеңізді. Жаңа, сіздер біледі оятып көрсем, оянбадым. Сосын салып қойын дедім, жерге түсіп қалып ақшаңыз. Қайсы жағдай болды ма? Бауырым, мен мас болған шығармын. Бірақ менде 20 мың болған. Сен 10 мыңды беріп тұрсың. Мен алған жоқ мұнаға. Сен алмағанда кім алды? Сенің қолыңнан ұстадым ғой мен. Қайда менің ақшам? Міне, мына кісілер. Ассалаумағалейкум. Кезекші полиция қызметкері Мұхтар Махин. Құжаттарыңызды көрсем бола ма? Иә, болады, бірақ себебін білуге бола ма? Не үшін тексеріп жатқандарыңыз? Пойызда ұрылар жүр деген хабар келді. Сол үшін тексеріп жатырмыз. Қайда бара жатсыздар? Алматыға жұмыстармен. Қай жерде жұмыс істейсіздер? Біз актермыз, киноға түсуге бара жатырмыз. Әртіспіз де. Бағана осылар тонаймыз, қырамыз, жоямыз деп жатқан. Мен түсіндіріп жіберейін. Біз бағана текст жаттап, репетиция жасап жатқан кезде бұл кісі бізді сыртымыздан естіп қалған. Біз Алматыға киноға түсуге кетіп баратырмыз, бұзақылардың рөлінде. Сенбесеңіз, мені сценарийді берейін, қаласаңыз режиссерге хабарласайын, сол кісі бәрін сізге түсіндіріп айтады. Жақсы, әртіс мырзалар. Оскар алыңыздар, жолдарыңыз болсын. Сау болыңдар, жолдарың болсын. Рахмет, саудаңыз үшін. Рахмет, рахмет. Біз мақты дайындалған сияқтымыз бар ғой. Дайынбыз ғой. Иә, болды. Барамыз, түсеміз, қайтамыз. Мен қайдан білемін, ағын жоқпын деймін сізге. Соттың алдына барғанша, өзім алдына мойында. Не болып жатыр? Айтпаңыз. Кезекші полиция қызметкері Мұхтар Махин. Не болып жатыр? Полиция мырза. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай, жағдайыңыз жақсы? Жақсы, өзіңіз сәке? Өзім нашар. Не болды, тыныштық па? Мұла кісі ақшам дұрлап алды. Ұрлаған жоқпын. Түсініп тұрып жүрдім, әке. Мен түсіндіріп айтайын. Сәке, тұра тұрыңыз. Қалай болғанын басынан бастап айтып беріңізші. Қабайым. Мен ұйықтап жатқан. Түсінікті. Қалтамды ақтарып жатыр. Көзімді ашсам, проводник қолынан ұстап алды. Мен ақшасын сабатқам, ақшасы түсіп қалған. Соны салып жатқан мен. Ұрлап алды. Ұрлаған жоқпын дедім саған. Кошелегімді ашсам, 20 мың деген ақшам жоқ. 20 мың теңгеңіз пойызға мінерде бар ма еді? Ақшаңыз бар ма еді пойызға мінерде? Пойызға отырған есімде жоқ. Мінгенде удай мас еді бұл кісі. Білмейді ғой. Құдалықтан келе жатыр едім. Ішкізіп жіберді. Есімде жоқ. Есіңізді білмейсіз. Аға, онда есіңізді білмесеңіз пойызға мінерде де 20 мың теңгеңіз ұрлап кетуі мүмкін ғой. Дұрыс па? Онда былай істейміз. Сіз пойызға мас күйі мінгеніңіз үшін, және де сәке мас күйінде мінгізгеніңіз үшін екеулеріңізге де әкімшілік штраф жазамыз. Заңды ғой, келісетін шығарсыздар. Сәке, мұнда адам бар ма еді өзі? Бұрда адам. Иә? Бір жігіт бар еді. Пойызда. Бір жігіт бар еді. Жасы бір 20-25 аралығындағы бір жігіт еді. Міне киген киімі қынарғап тәріздес бір несі бар, жинсовкасы бар еді. Күлгінісі бетті. Өзі бір билет өңді, қамыс құлақты бір. Ой, сәке, не болып кетті өзі? Билеті бар ма билеті? Билеті бар. Болды ғой, билеті болса болды ғой, билетпен тауып аламыз. Қазір енді екеулеріңізге хаттама штраф жазамыз. Мырза, сәке, жүріңіздер. Құда, рахмет, жақсы. Бауырым, ренжіме маған. Құда бәрін түсіндірді маған. Айтты ма? Айтты бәрін. Болды. Түсіндірді. Түсінсеңіз болды. Мен сізді бұрын мас кезінде мінгізіп жақсы жасайын деп. Мынаны ала ғой. Жоқ, керек. Ала ғой. Ренжіме маған. Өзім ішпеуші едім. Ренжіме. Ренжіме. Бұл бауырым, мына ақшаңызды штраф төлеймін де. Рахмет бауырым, рахмет. Хоп, жүріңіз.
құрдаса, Алматыға да жақындадық. Yeah. Телефон алмасып алайық. Алмасайық. Бір-бірімізбен жақсы сөйлесіп араласып қалдық қой. Әрине. Иә. Yeah. Ой, шіркін. Екеміз құдағи болғанда ғой, иә. Екеміз құдағи болғанда жақсы қарым-қатынаста болатын едік. Біздің құдаларымыздың түрі менсінбейтіндері көрініп тұр. Иә. Yeah. Біздікі де сараң болып шыққан жоқ па? Ой, баламыз ғанап жатыр. Мам, қалайсыз? Қай жерге келіп қалдыңыздар? Жақсы, балам, жақсы. Жақындап қалдық. Мен вокзалда тұрмын, сізді күтіп аламын. Мен жалғыз емеспін, қасымда келініңіз бар. Бақытты бол. Ай? Назерке? Сен не істеп жүрсің? Мама? Менің қызым болма? Балам, сосын қабарласам, сосын қабарласам. Ой, құдағи? Сонда не құдағи болдық па? Құдағи болдық. Ой, енді не істейміз? Не істейміз? Шай ішеміз енді, құдағи. Құдағи, құдағи. Ой. Қандай свет е? Оған ұрыя, қайдағы жоқ светтерді кей баласын. Осы жігіт қой, оға. Білем, білем, білем. Осында келеміз дегенше мойында бүлгерді. Аға, кешіріңіздер. Жоқ. Сіз қорылдап қоймаған соң ашылам, ақшаңызды алып кеттім. Кешіріңіздер, шағылы. Ә, мына кісі қорылдап деп енді ақшасын ұрлап кетесің ба? Кешір, сәке. Дей. Абырысты жат. Кешіріңіздер, шағалар. Менің ішкенімден кесірі біраз адамға тиіпті ғой. Е, Алла, кешірі көр. Мына балаға да обал болды. Мен ішпегенде бұл да ұрлыққа бармас еді. Так. Аға, звондасам болады ма? Иә, звондай бер. Бірақ сені ұстамайды бәрі. Сәке, мен мұнда қолыңды қой. Ұрылғар ақша. Мен... Қой өбір. Қойса енді. Болды. Шынымен бұл қандай сүйбеті? Аңдамай сөйлеген, ауырмай өлет деген осы шығар. Құдағи, артық сөздерім үшін кешір. Осылай көрме білме, артық сөйліп. Күн артып алатымыз жаман. Құдағи, ау, сен де кешір мен. Сараң деген сөзім үшін. Негізі бар ғой, Құдағи. Біздің төрт көлігіміз жоқ. Қайдан ойлап тапқаныңызды білмеймін. Ай, Құдағи, ау, кегізде бояу қосып. Айтатыным бар. Еші біздің таныстығымыз күшті болып кетті. Айтпаңыз. Ең бастысы жаңа ғана Құдағи болсақ шіркін. Құдағи болсақ екен шіркін деп отырғанбыз. Ай, зато бір-біріміздің жағдайымызды біліп алдық, өтірік жоқ арамызда. Ей, Құдағи, жетем дегенше шай ішейік онда. Ей, сүйтейік. Өзім қоюлап тұрып Құдағиыма шай жасап берейінші. Проводник. Не? Бізге екі чай. Е, бар шай, шай шайды бірге. Немене, мен сен жеңгенің ба қайта-қайта шайдем дей бірдің? Қажың алып шығар? Салмас. Бұл сапарда бастан өткізген бір қызығым осы болды. Қызық деймін ау, арты қиындыққа ұласып кете жаздады ғой. Болмашы, 10,000 теңге сыйлық аламын деп, жанның тыныштығынан айырылып, қаншама жүйке жасушаларым өлдеген. Аталарымыз дұрыс айтады ғой. Бақыт деген жүректің тыныштығы екен.
шайын тиын емес шығар. 100 доллар. Сәлемет Светәте, билетіңізді ыңғайлап жіберіңіз. Сен мен тәте деп тұрсың ба? Ой, кешіріңіз. Сәлеметсіз бе, апай. Сен сияқтың кесірінен, біздің атымызға кір келеді. Түсінсең, бұйырмасын, не айтып тұрсың, қандай кір, қандай сия. Ой, вагонға аяғымызды сүртіп, қолымызды 10 рет жуып кіріп жатырмыз. Жұлзай жақсы адам ба? Ей, өсекті таратып жатқан солай емес. Қалай мен солай түс. Немене бұл сендерге ат арба ма? Шетінен мені ауылға барып жетіп алатын? Ой, түсіндің.